Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақтармен таныстырып өтейін. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің бас маманы Ақылбек Сүйінғараұлы Боранқұлов және облыстық ішкі істер департаменті кадрлармен жұмыс басқармасының бастығының міндетін атқарушы Жақсылық Жоламанұлы Нысаналин студиямызға қош келдіңіздер, қонақтар. Сіздерді бұл студияға қонақ еткендегі басты себебіміз қазір облыстық ішкі істер департаментіне қызметкерлердің қатарын толықтырып жатырсыздар. Осымен науқан өтіп жатыр үлкен. Осы жөнінде біздің тұрғындарымызды хабарландыру, бірі білсе, бірі білмей жатқан болар бәлкім. Және бұл қызметке қалай орналасуға болады? Енді әр қызметтің өзінің бір талабы болады. Қандай талаптардан өту керек? Және бұл мемлекеттік қызмет болғандықтан әрине талап міндетті түрде болады. Осы жөнінде осы қызметке орналасудың жолдары жөнінде сіздер бізге баяндап берсеңіздер. Алдымен кезек Жақсылық Жоламанұлы өзіңізде. Қазір осы қабылдау қалай жүріп жатыр? Рахмет. Қазір біздерде ішкі істер органдарының осы Ақтөбе облыстық істер департаментінің қатарында бос лауазымдар саны 386 болып отыр қазіргі уақытта. Оның ішінде аға және орта басшы құрамға 206, қатардағы кіші басшы құрамға 180 үміткер қажет болып отыр. Соған байланысты біз осы биыл 4-ші рет конкурс жариялай отырмыз. Бұл байқауы 22 тамыздан бастап 4-ші қыркүйек аралығында үміткерлерді қабылдаймыз. Бұл үміткерлерді қабылдаудың әртүрлі сатысы, талаптары бар. Ең бірінші жаңа мемлекеттік істер жөніндегі біздің агентстводан сынақтар тапсырады. Сол жөнінде менің әріптесім айта кетсе, Ақылбек Сүйінғараұлы, өзіңіз айтып өтсеңіз, енді қандай талаптар бар, қандай сынақтардан өтеді қызметке орналасу үшін? Осы жақында Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасының 2017 жылғы 31 мамырда нөмірде 115 бұйрығымен құқық органдарына алғаш рет кіретін азаматтар тестін өткізу бағдарламалары, оның қағидалары және ұйымдастыру бекіту туралы бұйрығына өзгерістер енгізілген болатын. Осы өзгерістер негізгі бұрынғы бұйрыққа салыстыратын болсақ, қазір жеңілдетілді, біраз жеңілді. Бұрынғы бұйрық бойынша 3 бағдарлама тұратын болса, қазір 4 бағдарламадан тұрады. Және тестті шекті мәні өте алмаған азаматтар 2 айдан кейін тапсыратын болса, қайта қазір 1 айға дейін төмендетті. Енді осы 1 айдың ішінде қайта тапсыру мүмкіндік алып отыр. Енді осы бағдарлама бойынша жеке тоқталып өтейін. Бірінші бағдарлама бойынша бұл тестті тапсыратын адамдарға бұл көбінесе прокуратура қызметіне тапсыратын және жоғары басшы лауазымдарына арналған тестілеу бағдарламасы. Бұда 135 сұрақ болады. Соның 135-ін 95 дұрыс болып және барлық заңдар бойынша 5 балдан төмен болмау шекті мәні алу үшін. Бұл жерде айтып өтетін жағдай, бұл шекті мән 2 критерия бойынша анықталады. Мысалы айтатын болса, 135 сұрағын 95 дұрыс бол, ал барлық заңдар бойынша ма 9 заң қарастырған, сол заңдардың 5 балдан төмен болмауы керек. Мәселен айтатын болсақ, 95 алады бір азамат, бірақ бір заңнан 4 балл алып қалуы мүмкін. Бұл кезде де тестеуден өтпейді. Сәйкесінше керісінше 94 балл алуы мүмкін, бірақ барлық заңдар бойынша 5 балдан жоғары алуы мүмкін, ода да өтпейді. Осы 2 критерия бойынша анықталады. Енді осы екінші бағдарламада айтатын болсақ, бұл 105 сұрақ болады. Бұл орта қатардағы орта басшы құрамдағы азаматтарға арналған. Бұл да 105 сұрақ болады, соның 63 дұрыс болу керек. Бұдан да барлық заңдар бойынша 5 балдан төмен болу керек. Үшінші бағдарлама айтатын болсақ, бұл да 45 сұрақ болады, оның 21 дұрыс болу керек. Одан да барлық заңдар бойынша 5 балдан төмен болу керек. Ол көбінесе бұл кіші қатардағы сержанттық дейміз, сол лауазымдарға арналған тестілеу бағдарламасы. Бұл сынақтарды жалпы құқық қорғау органдарына қызметке орналасқысы келетін адамдар. Орналасқысы келетін адамдар осы бізден тестілеу тапсырады. Сосын осы өзгерістің бұйрықта негізгі өзгерісі осы 4-ші бағдарлама қосылу. Осы 4-ші бағдарлама бойынша ода 75 сұрақ болады, соның 35 дұрыс болып, одан да барлық заңдар бойынша 5 балдан төмен болмау керек. Және оның негізі қандай лауазымдарға арналғанды айтатын болсақ, бұл құқық органдарындағы психологтарға, теологтарға, дәрігерлерге, тағы басқа сол сияқты мамандарға, лауазымды мамандарға арналған тестілеу бағдарламасы. Бұл сынақтан өткізу үздіксіз жүре береді. Бір адам келсе де өткізесіздер, топ болып келсе. Үздіксіз. Бізде тестілеу бағдарламасы, тестілеу тапсыру орны қазір Төргем 86 мекенжайында орналасқан. Бізде күніне 54 адамды тестілеу өткізу неміз бар, мүмкіншілігіміз бар. Таңертең 9-да басталады тестілеу, обедтен кейін 2:30-да басталады.
Түсінікті. Жақсылық Жұламанұлы, енді сіздерге осы тесттен өттім деген қағазын алып келу керек. Енді өздеріңіздің де ішкі талаптарыңыз бар, жас шамаларына қарайсыздар. Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Жаңа айтып өткендей, мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттіктен сертификат алғаннан кейін бізге келеді. Сосын бізде бекітілген жаңағы байқау күндері бар. Мысалға соңғы айтып отырмыз, 22 тамыз, 4 қыркүйек деп. Сол аралығында арыз қабылдаймыз. Ішкі істер департаменті бастығының атына белгіленген үлгіде барлығын көмектесіп, арыздар қабылдаймыз. Сонымен қосымша тексерулер жүргізіліп жатады. Яғни сол күні біз медициналық тексеруден өту үшін қолына жолдама береміз. Ішкі істер департаментінің госпиталь поликлиникасы бар. Поликлиникасы, госпиталь, емханасы бар, госпиталь. Содан медициналық тексеруден өтеді, содан медициналық анықтама бізге ұсынады. Сол болғаннан кейін келесі жағы тарапта біз олардан жағы физикалық тұрғыда, психологиялық тұрғыда сынақтар қабылданады. Жүгіруден, турнике тартылудан, немесе кешен жаттығу күштері дейді, сол талаптар бойынша қызметке тестілеуден неден өтеді. Жас шамасы? Физикалық. Жас шамасы бұрын кіші басшы құрамдарға қатардағы 25 жасқа дейін қабылданған болатын. Биылғы жылдан бастап жаңағы әріптесім айтып отырған заңға өзгеріс енгізген, содан жаңағы құқық қорғау қызмет туралы заңға өзгеріс еніп 14 шілдеден бастап бізге 35 жасқа толмаған азаматтар офицерлікке де немесе сержанттық жаңа айтып отырған кіші орта аға басшы құрамдарға қабылданады. Қазір қанша азамат арыз берді? Қазір уақытта 166 үміткер мына шілде айындағы конкурс 3-ші байқау мен осы 4-ші байқау басталғалы 166 үміткер тіркелді. Оның 3-ші конкурстан өткен 17 адам біз белгіленген лауазым бойынша конкурстан толықтай өтіп, медициналық тұрғыда жасы, бойы, сертификаттары бар. Барлық байқаудан өтіп, бұйрық шығып, оқуға дайындалып отыр. Олардың арасында қыз-келіншектер де бар әрине. Әрине. Қазіргі уақытта қалғаны медициналық тексеруден сондай жаңағы сотталғандығы несін барлығын анықтама жинап отыр. Ақылбек Сенғараұлы, қазір мынау сынақтан қанша осы азаматтар өтіп болды? Жалпы жыл басынан статистика айта өтсеңіз, құқық қорғау органдарына қызметке орналасам деушілер. Жылдың басынан бері осы статистикалық мәліметке жүгінетін болсақ, жылдың басынан бері осы 1 тамызға дейін 829 үміткер тестілеу тапсырды. Бұлардың шекті мәнін өткені 255, яғни 38% шекті мәнін өтті. Біз департаментпен ай сайын талдау жүргізіп отырамыз. Талдау нәтижесі бойынша көбінесе осы ішкі істер департаментіне жұмысқа орналасатын азаматтар көп тапсырады екен. Соны байқап отыр. Бұл үшінші бағдарлама айтып отырған, қазір сержанттыққа кіші құрамға тапсыратын қатарда азаматты тапсыратын адамдарға жеңілдік болды. Кезінде 5 саннан тапсыратын болса, 3 саннан тапсырады тек қана. Ол Қазақстан Республикасы Конституциясынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңы және Қазақстан Республикасы мемлекет қызметшілерін әдеп кодексі туралы заңы 3-тегі заңнан тапсырады. Осы жеңілдік болып отыр қазір. Осы сол өзгерістен кейін біз тағы да мониторинг жасадық, талдау жасадық. 1 тамыз аралығында бұрынғы бұйрық бойынша 205 адам тапсырса, оның тек 57-сі өткен болатын. Енді қазір 1 тамыздан осы уақытқа дейін мониторинг жасап отыр. Қазір 262 адам тапсырған, оның 94-і өтіп отыр. Бұл қарап отырсақ, статистика өзі 25 күн ішінде көп адам тапсырып тұр, 60 адам ғой. Және де оның 50-60 адамы жоғары шекті мән алып отыр. Енді бағдарламамыз өкінішке орай аяқталуға жақын. Қазір енді 4-ші қыркүйекке дейін әлі қабылдайсыздар. Осы 4-ші қыркүйекке дейін сіздерге келетін үміткерлерге қандай бір көмек жолдарын айтып жіберсеңіздер, мысалы сынаққа қалай дайындалу керек, немесе қай жағынан өздерін дайындап алып келу керек? Қысқаша бір-екі ауыз сөзбен айтып жіберсеңіз. Сынаққа дайындалу ең дұрысы сол заңдармен өзін толық дайындалған дұрыс. Енді интернет желістерде проны тест деп айтамыз, өзін сынап көру болады. А қызмет точка кезет деген, немесе қызмет точка көп кезетін толық ақпарат алу болады, осынан өзін білімін тексеру болады. Сіз не айтасыз? Біздің қатарымыздан әріптесім айтқандай, сол заңдарға дайындалу үшін біз барлық мүмкіншілік бізде бар. Мысалға ішкі істер департаментінің КПП-ға келіп 601, 103, 107, 109, 111 деген телефондар бар. 936,
105, 936, 103 деген сияқты. Сол кадр басқармасына хабарласса, сол заңдарды біз сол жерден қолма-қол шығарып береміз. Сонымен қатар оған дайындауға көмектесеміз. Спорттық тұрғыда бізде жаңағы спорттық алаңдар барлығы біз ақысыз түрде бәріне көмектесеміз. Олай болса, заинтересованбыз. Олай болса, бізде өз тарапымыздан айтып өтейік, мынау әскерден оралған, борышын өтеп келген және бос жүрген біздің азаматтарымыз болса, қыз келіншектеріміз болса, өздерін құқық қорғау орган саласынан көргісі келетін, әрине 4-ші қыркүйекке дейін сіздердің мүмкіндіктеріңіз бар, облыстық ішкі істер департаментіне жолығуға болады. Айтып өткенде, осындай талаптарды орындап, осы талаптардан өтсеңіз, міндетті түрде қызметке аласыз. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті бас маманы Ақылбек Сүйінқараұлы Боранқұлов және облыстық ішкі істер департаменті кадрлар мен жұмыс бөлімі басқармасының бастығының міндетін атқарушы Жақсылық Жоламанұлы Нысаналин. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.